Сондай-ақ Петропавлға Ресей Федерациясынан танымал бизнесмен Иван Шивнин келіп, жергілікті жас кәсіпкерлермен семинар өткізді. Басқосуда мәскеулік мейман жиналғандарға іскерліктің негізгі алғы шарттарын тізіп, кейін бизнесті жүргізудің оңтайлы жолдарымен бөлісті. Тілшіміз толықтырсын. Бүгінде елімізде шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің кең қанат жаюына еш кедергі жоқ. Осынау салмақты қолдауды теріске жастары назардан тыс қалдырмай, пайдаларына жаратып келеді. Білгенің 1-9, білмегенің 99 дегендей бүгін өңірімізге Мәскеу қаласынан белгілі кәсіпкер Иван Шевнин келіп, жергілікті іскер жандармен өзінің жылдар бойы жинақтаған тәжірибесімен бөлісуде. Я надеюсь, что... Тегін конференцияларды бірнеше жылдан беріп өткізіп келем. Бұл менің Қазақстанға алғаш келуім. Менің әлеуметтік желіме Ресей мен ТМД елдерінің бизнесмендері үнемі хат-хабар жазып тұрады. Мүмкіндігінше олардың әрбіріне жауап қатып, көмегімді беруден жалықпаймын. Бүгінде бизнес иесінің Ресейдің ондаған қаласында ірі сауда орталықтары бар, 12 жылдық тәжірибесі бар мәскеулік кәсіпкер шаһарға Лайк Центр серіктестігінің шақыртуымен келіп отыр. Екі ай бұрын жұмысын бастаған орталықта жергілікті жас кәсіпкерлер осы істің қыр-сырын меңгере алады. Серіктестігіміздің арнайы коучерлер мен тренинг ұйымдастырушылары бизнесті өрге домалатудың қағидаларын түсіндіреді. Қазіргі таңда орталық Қазақстанның барлық қалаларында дерлік ашылды. Негізгі бағытымыз қатарымызға жаңадан қосылып, кәсіпкерлік тетіктерін меңгергісі келетін жастарға жол сілтеу. Шараға кәсіпте нәсіп тауып отырған мәскеулік мейманның ақыл кеңесін тыңдап, өздеріне керектісін алуға келгендер аз болмады. Әрсен Әубәкіров те пайдалы семинарда тың ақпаратқа кенелетініне үмітті. Знать, какие новые методы, техники. Осысында тегін тренингтер біздер үшін ауадай қажет. 3 сағаттық басқосуда айтылған ойларды түртіп алып, пайдама жаратамын деген сенімдемін. Болашақта ресейлік бизнесмен еліміздің басқа қалаларына да барып, жас кәсіпкерлерге семинар өткізбекші. Бақыт Садуақасов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.